Так, бәріңізге ассалаумағалейкум. Таңғы сағат 5, біз әлі жұмыс жасап жатырмық. Так, в общем, бұл жерде кішкене еркектерге қызықтылау тема. Электрикте сіздерге бір лайфхак. Так, в общем, біздер бұл жерде мынау катушкаге, обычно мына өзінің заводской штатный екі катушкасіне келіп тұрған тоқты біз қиып тастап, мынандай штекермен и сосын мынандай дополнительный штекермен провод жалғадық. Так, бізде бұл съемный бұл жер. Сіз енді бұл жерде мына өзінің заводской екі катушкасын қолдануыңызға болады, әлде болмаса бұл екеуін алып тастап, сіз бизнестің катушкасын қолдануыңызға болады. Сізде, в общем, екі вариант бар. Так, в общем, солай тоқ жағы жиналып жатыр бұл газельдің.